Милет телеканалында хаберлер, студияда Эльмас Аблакимова. Ассаляму алейкум. ФСБ даресінің хадимлері Қарасу базар шер мемориетінің ел басшысы Игорь Сергеевич Ипатконы хабар алу вақытында яқаладылар. Бұқта Сергей Аксенов хабар етті, у хадимлерінің ихтисаллығыны ве ішке сыдықлағыны қайдетті ве оларға тешекүрлер білдірді. Коррупцияға қаршы күреш бұл систем тарзда кечірілген ве тоқтамаған иштір. Канунны бозған әрбір кеші толы шекілде месулиетлі олacak. Кечкен сутка девамында коронавирустан 1221 адам тедавиленді, 732 инсан хасталанды. Пандемия башлағандан берлі Қырымда бұл хасталық 98 бенден зияде адамда тапылды. Яқшы олғанларының sayısı 85 ярым бенден ашты. Бір суткада 20 адам вефат етті. Епсолып коронавирустан 3030 адам өлді. Бұнен бірге Жемхуриет яны коронавирус хасталары үшін концентраторлар сатын алынуына 97 миллиондан зияде рубле елде етежек. Бұақта Сергей Аксенов хабар етті. Жемхуриет елбашчысы айтқанына көре Қырым кереклі иләжілармен толы шекелде темин етіле. Қорчалану васталары ве иләжілар ноқтайы назарындан Қырым бұл шейлернен толы шекілде темин етілі. Демек бірінші ерде тұрған вазифе. Ашылама вақтындаки невбетлерден қачмақтыр. Ишнын доғры тешкіл етілуі бұны қалабалықсыз кечірмеге ярдым етмек керек. Қырым боксчы Ахтем Закиров Сербистанда дүния чемпионатынан черик финалында чықты. 55 килога чекі категориясында күрешкен вақыт спортшы Венгриялы Атила Бернантны енді. Кемлер бір ағыздан бойле қарарға келділер. Келечек күреші бүгін Эквадорлы Луис Дельгардо еле. Отеллерге кірмек үшін QR-код ве ПЦР октябрьнын 25-сінден регионда ковидке қаршы чарелер да зияде қатты олды. Отеллер ве мұсафырханелерінің хадимлері 18 яштан бойук мұсафырлерінден ашалама ақта весиқа яда ковид хасталығыны кечірілгенлері ақта справка талап етмек мечбурлар. Кезлевде шифахане курорт да насыл етіп норма ве қайделеріні riayet еткен ақында бізім невбетек келіп қамыз. Гость приезжает, показывает код. Мусафир келгенінен кодыны көстере, біз оны скан етеміз мұна бақыныз бұ ерде код веб исмында кечеміз ве көреміз не вақыт қажет одоғры сайла. Мұна менің кодым бар, сіз оны тешкере білесіз. Қырым курорт ве туризм назерлігінің хадымлері кезлеп шифаханелерді ковидке қаршы черелер riayet етілівінің тешкерелер. Санитар көшіді маскалар, қолчақлар, антисептиклер ве дезинфекция васталары. Енді бұларға да QR-код ве ПЦР тестлердің тешкерелігі қошылды. Қырым ел башчысы Сергей Аксеновның имыры чиханынен ве ковидке қаршы чәрелер қатты жалған сон, бұйық ателердің эксериеті мұсафирлер көзлік тәтелерге бронь етілген күндерден рет етіп башылғанларына ұғырадылар. Ама ата бойле алда, или файызлық, толылық сақланып қалды. Мусафирлер бойле бір менфи бақалар демек мүмкін мемнун декілер олар бойле чәрелер неге кереклігін аңламайлар. Ама біз мусафирлерімізге аңлатмаға тырышамыз. Олеся Маркелова кезлевге Санкт-Петербургтан келді. Да, 3 ай велсі ашы ептірғаныма қуванамдей. Асылында Қырым біз үшін QR-код системасыз ачық еді. Біз раат келіп ратланамыз деп түшінген едік. Четелге бұл себептен бармаға істемедік. Ама сонки даққасы бізге бойле иланны сеслендірділер. Отеллер код олмаса кірсетмелер ве әршей пек жеддей. Кемер мұсафирлер бронь етілув басамағында сұраштыралар. Отельде çalışқан қызметчілер, ашхане хадымлері ве дегерлер ашы яптырдылар мы жоқ мы? Бізде тахминен 170 хадим çalışа. Олардан тек 12 адам ашы яптырмады. Яни 90-дан зияде файыз ашыламадан кечтілер. Қалған хадимлерінің тибби себеплері бар. Ве бір қач хадим тәтілде болуна. Я ішке чыққанларынан ашы яптырарлар, я да белкі енді яптырғандырлар. Амма біз білмейміз да. Яны қадилерге көре, отель ве шифаханелердің хадимлері 18 яштан бұйық мұсафирлерден ашылама ақты весиқа яда ковид хасалығыны кечіргенлеріні ақында справка талап етмек мечбурлар. Бетеккерлеші вақытында дегелді бронь етілгенде де. Кезлевде Роспотребнадзор идарейсінің талаплары толы шекілде riayet етіле. Бұзылар тапылмады, ама ермадының епысы шерлерінде ковидке қаршы шерелер доғру riayet етілмей. Умумен алғанда бұл күнлер девамында, білесізмі, тоталь мониторинг кечірілі. Афсузки, жемаат ашап ішкен муэссиселерде хаталар тапылды. Тижаретте, ерлешіп васталарында да қайдылар олды. Амма оларны шу арада түзеттілер. Біз анлаймыз, ве ательерлер де шүбесі санлайлар. Санкциялар пек қатты
атты ола біле. Атта 90 күнге қапатылуға барғанжы. Назирликте кайт иттилер ки, иш токтатылган авто девамонда Кырымга туристик акым 20%га экселди. Амма бу алсага ичте тесир этмес, чөнки девлет иш адамларына кол тутуу чараларын бака. Шымды эсас вазифе юкма хасталык даркылууну токтатмактыр. Тек боле йолден ивилки иш режимине кайт мүмкүн. Сабина Динеева, Севиля Меметова ве Максим Голубев. Милет үчүн Кизлев. Оймамшақ қойынде яшаған Измайловлар айлесіні янгын себебінден евсіз қалдылар. Мескен бүтінлі янды. Енді ев сайыплері евден қалғанны яваш-яваш тамир етелер. Ама оларының күчлері етішмей. Алиме Мустафаева Белянын тafsilatlарын ақында. Бойле фажа олажаға қында бір кімсе бөлмейді, ама октябрьнің бұл күні Измайловларның евіні там манада күлгече варды. Геже саат 2-де оларның машинасы алевленіп янып башлады. Сон атеш мескенге кечті. Янгын шейні сарып алды. Машинада олған весиқалар да янып күл олды. Комшулары Азиз Вебахтеле Асановлар ярдымға бірінші чапып келділер. Капы қақылды. Комшу қадын Азизаға евім яна, машина яна деп қычырды. Мен күрек алып чапып келдім. Бақсам, ершей алевлене. Машинада евді ершей яна. Чапып келдік. Башта весиқаларны атештен құртармақ керек дедім. Ама бұл ерге енді яқын келмеге хавлы еді. Энесасы өзу ве бала сақ қалдылар. Оны сарып чықардылар. Янгын юз берген гежесі Сабри Измайлов іште еді. Евде қадыны ве 9 яшлы қызы болуна еделер. Олар зарар көрделер. Ве тіббі ярдымда мұқтач еделер. Оларына әжелі ярдым машинасы алып кетті. Янгынжыларда тез келделер. Алевны 4 саат девамында сондырделер. Бұ қаза айле үчүн буюк фажиадыр. Чүнкі қиынчылықнен құрылған ершей бір аңде ғайып олды. Амма яни навес бар еді. О янды, сон ашхане амам ерші янды. Тік бұлар қалды. Біз бұ ернida темизледік. Чоқ шейлерні чөплюке алып кеттік. Қыш келеята, тезден евні тамир етмек керек. Сағылсын адамлар. Келелер, кім пара бере, кім өзі ярдым ете. Эв сайба айтқанна көре янгынның себебі да белгіленмеді. 10 ел девамында Сабри Измайлов оз мескенін абаданлаштырайды. Айлесі иле дүлбер евде яшамаға арзу етеді. Сабри Измайлов буевның капиталь тамир ішлеріні тек язда бітірген еді. Ескі техникаларны яңыға деңіштірген еді. Ама ершей бу ерде янды. Тек мына бу чамашыр юған машина қалды. Шымды евде яшамаға имкан қалмады. Қоранда вақтынжа Сабри Измайловның анасы яшаған евге көчті. Комшулар да оларны ялыныз қалдырмайлар. Іште ярдым етмеге тырышалар. Первасыз қалмаған адамлар ярдым қолыны ұзаталар. Мына бу ипысыны мана адамлар юлайлар. Кум, таш, мына еркес, комшуларым, дусларым келелер. Ярдым етелер. Евны яңыдан тамир етмек үчүн иш чоқ. Измайловлар айлесі оз күчінен буны еңіп оламаз. Олар ярдымға мұқтачылар. Бағланмақ үчүн телефон номерасыны экранларыңызда көресіз. Алиме Мустафаева, Рамазан Аливапов, Милет үчүн, Жүрчі района. Милет телеканалы еле тешкел етілген Милет менлігі деп адланған жема тарафындан танып мүкафаты бойынша рей берув девам ете. 5-ші юбилей конкурста ғалеп чықмақ үшін чешет саларда çalışқан ен мувафақиетлері ватандашларымыз тырышачақлар. Бұл илим, тәсіл, сағлық, сақлав, медениет, санат, спорт саларының әрбаплары ве жематшылар. Рей берув электрон шекілде кече шының үшін ен яқшыларыны жемат өзі сече. Iştirakçilerге қол тұтмақ үшін Милет телеканалының сайтында ярыш сайфесіні тапмақ керексіз. Адетінже ғалеплеріні декабрь айында Байрам Гала концертінде қаршылайжақмыз. Юбилей мүкафатының финалы Қырым Жұмхуриеті Девлет Академик музыкаль театрының санасында кечежек. Бұл мерасемнің яйнлавына телеканалымыздың сержелері елбаш гежесі сейір ете білежеклер. Автода еді күнде 24 саат девамында яйнлав. Милет ве оның командасы адлы рубрикамызда телеканалымыздың хадимлерінен таныш етуіні девам етеміз. Бізім камерамыздың қаршысында беди программалар мөриетінің мұхбері Эльвина Баталова. Оның левхаларына сабадан башлап, еркезге яқшы кейв бағышлай. Қарманымыздың илхамы, ижади йолы ве севімлі ишақында Алиме Мустафаева тариф ете. Біз қалай көйінде болынамыз, бұл евде бізім ішдешіміз Эльвина Баталова яшай. Келіңіз оның аятынен таныш олайық. Селям алейкум.
Эльвина Баталова Жанкой районының қалай көйінде бостанчылар айлесінде доғы посты. Бостан ішлеріні векой яшашыны яқшы біле. Картоп сачмақ яда ер қазмақ. Эльвина üçün іште қиын ішдегіл. Анасына ашханеде ярдым етмегеде вақыт тапа. Баталовлар айлесіні көйде нумуневи деп саялар. Қорантада тек ана тілімізде лаф етелер, ватанға севгі, бұйыклерге урмет ашлана. Емде Қырым татар халқының бұтун әдетлеріні көтелер ве сақлайлар. Ратлық күнлері евге келгенінен севімлі торун битақар бабасына ярдымға ашықам. Ев айванларына аш бермеге пек севе. Бек ғұрурланамыз өзіміздің торынымызман, о біздің ғұрурымыз. Бек истидатлы, ақыллы. Мераметлі истидатлы мақсаткар ве вақыт фаал. Мектепте олимпиадаларда ве ижади ярышларда иштирак етеді. Бір іште лидер, емде мектеп президенті оларақ сайланған еді. Келечек зенаты журналистиканен бағлау олажағыны евелден біле еді. Мектепні аля бағаларнен бітірген сон Вернадский адына Қырым федераль университетіне Қырым татар ве шарқы филология факультетіне кірді. Екінші курста оқығанда оз ижади күчлеріні миллет телеканалында сынап бақмаға имкан пейда oldu. Bu dakikadan onun yaşayışının yanı basamağı başlandı. Күн съемкаларға çıkkanda benim esas maksadlarımdan biri bu elbette halkımızın en parlak insanlar hakkında bütün dünyaya tanıtmaktır. Çünkü bizim Kırımtar halkımızın arasında belli insanlar, istidatlı insanlar vardır. Эльвина Баталова oz işini o kadar sevi ki yerde adımda ilham tapa. Aslında benim en sevimli mevsimden biri bu көздür. Çünkü tamam bu vakitte her şey çeşit renklerle dolu ve men için bu da bir de ilhamdır. Millet yanı imkanlar açtı, çok tanışuvlarını bağışladı. Endi bir yıl devamında Elvina Batalova oz nebatat, ruhiyat ve balalaf rubrikaları üzerinde çalışa. O güzel yerlerini kıdırıp yarmadamızın en çeşit köşelerinde bulundu. Күзде keyif yaramay olsa, onu nasıl көтермекni de bile. O Dostane Bedi muhaririyetinin takımı ile bizim sabalarımızını hayırlı ve faydalı etmeye tırışa. Şimdi ise resimge bakıp beğengen güllerinizni seçiniz. Bundan da gayrı Elvina Batalova Kırım Tatarlarının Tarixi adlı proyektinin muhariri olarak çalışa. Alimler hanlar devrinde halkımızın yaşayışı saklanıp kalgan abideleri hakkında tarif edeler. Получается одно вот у нас дурби, там 2 закадров буквально. Эльвинаның зенаддашлары bu kız oz işini yaxşı bile ve vatanperver dep kaydeteler. Bizim takımımızga yanı istidatlı oz ana tilini ve vatanını sevgen insanlar kele ve Elvina elbette ki onların sırasına da kire şu cümleden bu elbette ki bizni kuvandıra. Bizim işte takımımız ona tek muvaffakiyetlerini tiley. Genç ve geleceği parlak olgan jurnalist Elvina Batalova yaşayışında esas maksadlarını seçti. Ana tilinin baylığını ve Kırım Tatar medeniyetinin zenginliğini saklamak onlardan birisidir. Ben Millet telekanalında çalışıp öz til baylığımını zenginleştirdim. Elbette men birinciden bizim kartlarımızla çalışmağa seveyim. Çünkü tamam onlar bizim tarihimizni, medeniyetimizni ve tilimizni saklagan insanlardır. Kun millet ve onun komandası yüzlerce kilometrelik yol geçeler, meraklı insanlar ya da mühim vakayalar hakkında tarif etmek için sabatanda gece, yağmur ve kar yağsa bile maksat bir, millet için çalışmaktır. Alime Mustafayeva, Akim Bekirov ve Ramazan Alivapov, millet için Jankoy rayonu. Şimdiki dakikaga bu haberlerinin hepsi de hayırlı akşamlar.